Құрметті оқырмандар, бүгін жолда жүрген кезде қандай көлік, қандай жағдайда басымдылыққа ие болады, қай кезде жол беру керек, сондай жағдайды айтып өтейік. Міне осы берілген жағдайды қараңыз. Бұл жағдайда қызғылт түсті автокөлігіміз апаттық жағдайға байланысты тоқтауға мәжбүр болған. Ол тоқтап, көлігінің апаттық сигналын қосқан және көліктің артқы жағына апаттық арнайы белгіні орнатқан. Басқа арт жақтан келе жатқан көліктерге ескерту үшін. Енді қараңыз, көк автокөлігіміз осы қызғылт түсті автокөлік жүріп келе жатқан жолда жүріп келе жатыр. Ақ түсті автокөлік қарсы бағытта келе жатыр. Енді мына белгіге қарасақ, бұл не деген белгі? Әрине, бұл көк түсті автокөлігіміз төмен түсіп келе жатыр. Ақ түсті автокөлігіміз жоғары көтеріліп келе жатыр. Мына белгіге сәйкесінше. Енді қараңыз, бұл жерде көк автокөлік төмен түсіп келе жатыр. Және кедергі сол төмен түсіп келе жатқан көлік жақ бетте тұр. Бұл жағдайда ақ автокөлік басымдылыққа ие болады. Ақ автокөлікке жол береміз. Бірінші ақ автокөлік жүреді. Ал егер керісінше жағдай болған кезде, ақ автокөлік көтеріліп келе жатқан кезде, егер кедергі мысалы осы жақта болса, біз ақ автокөлікке осы жағдайда жол берер едік. Кедергі мына бетте болса. Бірақ кедергі түсіп келе жатқан автокөлік жақта болып тұр. Сондықтан да біз аққа жол береміз. Мына берілген жағдайды қарастырайық. Бұл реттелмейтін қиылыс. Реттелмейтін қиылыста мына жол белгілеріне қарайсыздар. Жол белгілері бізде басты жолдарды көрсетіп тұр. Басты жолда қызыл түсті автокөлігіміз және мотоцикл тұр. Ал екінші дәрежелі жолда жасыл түсті жүк көлігі мен көк түсті жүк көлігі тұр. Біз ең бірінші осы мотоциклист пен қызыл түсті автокөлік жүргізушісіне қараймыз. Себебі осы екі көлік басты жолда тұрғандықтан, осы екі көліктің біреуі жүреді. Енді қайсысы бірінші болып жүретінін қараңыздар. Мотоциклге оң жақтан кедергі болып табылатын қызыл түсті автокөлік бірінші жүреді. Сосын барып мотоцикл. Енді тағы да тең дәрежедегі көліктер қалды. Екеуі де екінші дәрежелі жолда тұр. Бұл жерде де оң жақтан кедергі қағидасы. Жасыл түсті жүк көлігіне көк түсті жүк көлігіміз оң жақтан кедергі болып табылады. Бұл реттеушінің сигналы. Реттеуші алдымен қарап, оң қолын алға созып, сол қолын мына жанға созып тұр. Бұл кезде мына тракторымызға оңға бұрылуға рұқсат. Ал трамвайға тіке жүруге тыйым салынады. Келесі жағдайды қарастырайық. Бұл жерде қызғылт түсті автокөлігіміз тіке жүрейін деп тұр. Оған тек тіке қозғалыс деген белгі тұр және басты жолдың белгісі тұр. Сол себепті ол бірінші болып өтеді. Мына жерде жасыл көлік пен қызыл түсті автокөлік бір-біріне ешқандай кедергі жасамайды. Ол екеуі де қызғылт түсті автокөлікті өткізіп барып жүрісін жалғастырады. Реттеуші алдымен мотоциклистке қарап, екі қолын екі жаққа созып тұр. Бұл кезде мотоциклистке жүруге мүлдем тыйым салынады. Қызыл түсті автокөлікке тіке және оңға жүруге рұқсат. Қызыл түсті автокөлік
тіке жүргісі келіп тұр. Ол бірінші болып жүреді. Мына жағдайды қарастырсаңыз, қызыл түсті автокөлік басты жолда тұр. Құрметті оқырмандар, өздеріңіз үшін үйрену мақсатында осы жерде мына тұрған белгілердің барлығына қарап, өзіңіз үшін комментарийге жазсаңыз болады, қандай белгілер орнатылғанын. Қандай белгілер дегенде, басымдық белгілері ма, тыйым салу белгілері ма, нұсқаулық белгілері ма, әлде ақпараттық нұсқағыш белгілері ма, немесе сервис белгілері ма. Осы белгілердің қандай түріне жататынын, және ол белгі міндет дей ма, міндет демей жай ақпарат үшін орнатылған ба, осының барлығын өздеріңіз үшін жазсаңыздар болады. Екі көлік бір-біріне кедергі жасамайды. Енді қараңыз. Бұл жерде жасыл автокөлігіміз тұрақтан жүрісін бастайын деп тұр. Ол барлық көлікке жол береді деген сөз. Қызыл түсті автокөлігіміз тұрғын аймақтан жолға шығайын деп тұр. Ол жолдағы көліктердің барлығына жол беріп барып жолға шығады. Сол себепті ең бірінші ақ көлік жүреді. Одан кейін әрине қызыл түсті автокөлік парковка тұрақ орнынан шығайын деп тұрған жоқ. Ол кәдімгі тұрғын аймақтан шығайын деп тұр. Ал жасыл автокөлігіміз тұраққа тұрып жүрісін енді бастайын деп тұр. Сол себепті қызыл түсті автокөлік бірінші жүреді.